Ақорда резиденциясында 10 мемлекеттің жаңадан тағайындалған төтенше және өкілетті елшілері Қазақстан президентіне сенім грамоталарын тапсырды. Олардың ішінде Ұлыбритания, Испания, Германия, Эстония мен көрші Қырғыз елінің дипломатиялық өкілдері бар. Қасым Жомарт Тоқаев елшілерге жақында жариялаған жолдауындағы экономикалық реформалар туралы айта келе, COVID-19 пандемиясымен күрес кезінде халықаралық серіктестермен ынтымақтастығын атап өтті. Еліміз тиімді, ең бастысы қауіпсіз вакцина жасап шығарды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сертификатын алғаннан кейін біз оларды шетелдерге жеткізе аламыз, деді бүгін президент. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Ауғанстандағы ахуалға байланысты қабылданған шешімдер мен атқарылып жатқан жұмыстар туралы айтып берді. Ауғанстандағы шиеленіскен мәселелерді реттеу үшін Қазақстан шетелдік серіктестермен тізе қосып жұмыс істеп келеді. Біз ең алдымен сол жердегі отандастарымызды ұйымдасқан түрде эвакуациялауды қамтамасыз еттік. Енді біз Ауғанстандағы қазақ диаспорасының мүшелерін, яғни қандастарымызды елге қайтару мәселесін қарастырып жатырмыз. Гуманитарлық ұстанымдарға сәйкес ауғанстандық 57 студенттің білім беру визаларын ұзарттық. Сонымен қатар бортында шетел азаматтары бар ұшақтарға жанармай құю үшін транзиттік әуе дәліздерімен қону алаңдарын ұсындық. Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстан жөніндегі агенттіктерінің қашықтағы уақытша кеңсесі Алматы қаласына орналастырылды. Одан соң мемлекет басшысы Ақордаға өз өкілдерін жіберген 10 елмен арадағы дипломатиялық әрі экономикалық қарым-қатынастарға жеке-жеке тоқталды. Ресми Риммен Қазақстан жаңа технологиялар салаларындағы жан-жақты ынтымақтастығымызды кеңейтуге мүдделі десе, мемлекет басшысы Қазақстан мен Ұлыбритания арасында жақын арада жасыл экономика саласындағы бірлескен саяси декларацияға қол қойылатынын жеткізді. Ұлыбритания корольдігі мен Солтүстік Ирландия елшісі Кэтрин Джейн Лич Ақордада өз миссиясын мінсіз атқаруға мемлекет басшысына мемлекеттік тілде уәде етті. Қазіргі кезде екі елдің алдында бірқатар маңызды міндеттер бар. Коронавируспен күресу, аймақтық қауіпсіздікті қорғау, институттар мен халықтық қызметтерді цифрландыру және реформалау, жастарға 21-ші ғасыр білімін беру және ең бастысы экономикамызды жасылдандыру. Біздің елдер арасындағы тауар айналымын еселеп арттырудың үлкен әлеуеті бар. Осы ретте Қазақстан президентінің жақындағы жолдауындағы сөзін атап өткім келеді. Ол Қазақстанға барлық қызметтерін цифрландыру жөнінде айтқан. Шынымен цифрландыру көп салада сенімді серіктестік орнатуға септігін тигізер еді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевты қабылдады. Президентке парламент сенатының 7-ші сессиясы барысында атқарылатын жұмыс жоспары баяндалды. Президенттің жолдауымен берген тапсырмаларын іске асыруға бағытталған бірқатар заң топтамасының әзірленіп жатқаны да айтылды. Қасым Жомарт Тоқаев халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру аясында қабылданатын заң жобаларын талқылап, пысықтау жұмыстарын азаматтық қоғам өкілдері мен сарапшыларды кеңінен жұмылдыру қажеттігін ескертті. Кездесу соңында президент парламент дипломатияның әлеуетін одан әрі арттыруға қатысты бірқатар міндет жүктеді. Және 2022 жылы өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезіне дайындықты бастау туралы тапсырма берді.